Армыстар эфирде Тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы студияда Мейірлан Алтынбек. Ақтөбеде жер телімдерін түгендеу жұмыстары жүріп жатыр. Тұрғын үй құрылысына берілген 372 жер учаскесі пайдаланылмай тұр. Олардың ішінде бау-бақша ұжымдарда бар. Бұл тек соңғы 6 айдың қорытындысы. Заң бойынша жерді пайдалану мерзімі 2 жыл. Бос тұрған жер иелеріне ескерту жасалды. 61 іс жер инспекциясына жолданған. Соттың шешімімен 7 жер телімі мемлекет меншігіне қайтарылды. Шара жылдың соңына дейін жалғасады. Жалпы осы 2-3 жылдықтың көлемінде түгендеу жұмыстары бойынша ауқымды жұмыстар жүргізілуде. Ауыл шаруашылық жерлері мақсатында берілген жерлерге, тұрғын үй құрылысы үшін берілген жерлерге және бау-бақша егу үшін берілген жерлерге Ақтөбе қалалық жер қатынастар бөлімі мемлекеттік мекемесі тарапынан бірталай жұмыстар жүргізілуде. Былтыр енді 13 жылдары жеке тұрғын үй құрылысы үшін берілген жер учаскелерінде бірталай түгендеу жұмыстары жүргізілді. Соның нәтижесінде 372 жер учаскесінің меншігерлері осы кезге дейін былтырғы уақытқа дейін жер учаскелерінің мақсатына сай пайдаланбаған. Әлі де нысаналы мақсатымен қолданылмаған жер телімдері жеткілікті дейді мамандары. Бұған қала көлемінде жүріп жатқан жер түгендеу жұмыстарының қорытындысы дәлел. Богословка, Ясын елді мекендерінде жер телімдерінің еш мақсатқа пайдаланбағандығы анықталды. Айта кетейік, санақ Ақтөбеде осымен екінші рет жүргізілуде. Бүгін тәртіптік кеңестің кезекті отырысында қалалық әкімдіктің тағы бір басшысын қызметінен босату туралы ұсыныс жасалды. Бұл жолы қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы Нәйлә Бөртебаева сыбайлас жемқорлыққа жол берген. Ол бір компанияға артықшылық жаса байқау өткізбеген мәселенің мән-жайын тілшіміз анықтап келді. Бүгін тәртіптік кеңесте 4 іс қаралды. 2-сі тоқтатылып, 2-сі бойынша жауапты қызметкерлерді жұмысынан босату туралы ұсыныс жасалды. Атап айтар болсақ, Ақтөбе қаласының жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы Нәйлі Бөртебаева өткен жылы Құрманбаев жеке кәсіпкеріне артықшылық берген. Сөйтіп жөндеу жұмысын жүргізген кәсіпкерге өзге де міндетті жүктейді. Қосымша қызметке 265 мың теңге аударылды. Құрманбаев ем жеке кәсіпкер 2010 жылғы 20 мамырда нөмірі 31 келісім шарт жасасып жұмыстарды атқарған. Сонымен қатар 2013 жылғы 31 мамырда мекемемен баға ұсыныстары арқылы веб-порталға екінші рет жөндеу жұмыстары бойынша смета дайындауға сатып алулар өткізіп, Захарец О жеке кәсіпкері 4000 теңгеге баға ұсынысымен жеңімпаз атанған. Захарец О жеке кәсіпкермен дайындаған смета бойынша жұмыстар 264 мың 16 мың теңге есептелген. Жасаған смета негізінде мекемемен 2013 жылғы 11 маусымда жөндеу жұмыстары бойынша қызметтер мемлекеттік сатып алу заңының 32 бабының 1-ші тармағына сәйкес Құрманбаев М жеке кәсіпкермен бір көзден сатып алу тәсілімен өткізуіне нөмірі 122 бұйрық шығарылған. Тәртіптік кеңес мүшелері сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес туралы заңды бұзып, бір кәсіпкерге артықшылық берген үшін нәзік жанды шенеунікті қызметінен босату туралы ұсынысты қолдады. Ал тәртіптік кеңестің назарына іліккен Ақтөбе облысының салық басқармасы мен Шалқар ауданының мәдениет бөлімінің басшылары туралы іс тоқтатылды. Олар жергілікті жерде тиісті жауапқа тартылған. Алтынай Сағындықова, Алексей Оразов, Тәулік. Отан алдындағы борышын өтеп болған сарбаздар үйлеріне оралып жатыр. Бүгін нөмірі 66-55 әскери бөлімінің басшылығы бір жылдық әскери қызметті мүлтіксіз орындаған 180 сарбаздың запасқа кеткендігі туралы бұйрық шығарды. Жауынгерлерге ефрейтор шені беріліп, мақтау қағаздары табысталды. Алғыс хаттар сарбаздардың ата-аналарына да жолданды. Шарадан тілші материалы. Қатардағы сарбаз Жомарт Сәулеханов өткен жылдың маусымында әскер қатарына Өскеменнен шақыртылып, Ақтөбедегі 66-55 әскери бөліміне түскен. Екі қыздың ортасында өскен ол армиядан қашқан жоқ, өмір мектебінен өтуге өзі сұранды. Бүгін ол отан алдындағы әскери борышын адал атқарғаны, қызметтік жауынгерлік міндеттерін ынтамен орындағаны және әскери тәртібі үшін мақтау қағазымен марапатталып, ефрейтор атанды. Жоспарым Алматы қаласына барып, әскери қызметші жолымды жалғастырсам, контракт болып, сырттай оқуға тапсырсам, өзім арманым негізі геодезия мамандығы еді. Сол мамандыққа үлгермедім тапсыруға, енді барып, соған сырттай тапсырып,
әскери қызметшілік жолымды жалғастырсам деген арманым бар. Бұл жігіттердің барлығы әскерге былтыр жазда алынған. Астана, Өскемен, Қостанай мен Қызылордадан шақыртылған бозбалалар бүрсігіні пойызға мініп елдеріне қайтады. Оларды үйлеріне жеткенше әр станция сайын әскери полиция бақылайтын болады. Бірінші атқыштар ротасы командирінің орынбасары Қайрат Оспановтың айтуынша, осы жазда барлығы 300-ге жуық жігіт запасқа кетеді. Біздің әскери бөлімде өз еркімен кезекті мерзімді қызметін өтеген соң, әскери қызметшілерге қалуға өздері рапорт жазып, сол рапорт бойынша осы біздің әскери бөлімде қалып, әртүрлі орындарда қызмет етуге сарбаздардың көптегені қалып жатыр. Келісім шарт бойынша қызмет етуге қалған әскерилерге жалақыдан бөлек үстеме ақы және қызметтік пәтер беріледі. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік. Алдағы бейсенбіде мүмкіндігі шектеулі азаматтар үшін бос жұмыс орындары жәрмеңкесі өтеді. Екі қолға бір күрек іздеп жүрген жандар қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөліміне хабарласу керек. Бұған дейін өткен үш жәрмеңкеде мүгедектер қоғамының 68 мүшесі еңбекпен қамтылды. Қалада үшінші топтағы мүгедектер саны 1000-нан асады, солардың 107-сі жәрмеңкеге келуге ниет танытқан. 12-ші маусымда осы биылғы 12-ші маусымда кезекті бос жұмыс орында жәрмеңкесі мүмкіндігі шектеулі азаматтарға жоспарланып отыр. Бүгінгі күні 90 мекеме мен кәсіпорынның 5-еуі ғана келісім беріп отыр. Енді жұмыс берушілерді осы қарастырылған шараға белсене қатысқан қалаймыз және осы бос жұмыс орында жәрмеңкесіне шақырамыз. Ақтөбелік жас өнерпаздар халықаралық фестивальде топ жарды. 200-ге жуық жас таланттың басын қосқан Күншуақ фестивалі Алматы қаласында өтті. Қалалық нөмірі 1-ші музыка мектебінің тәрбиеленушілері жүлделі 1-ші, 2-ші орындармен қатар гран-при иегері атанды. Толырақ Жанар Датқызы. Қайда Күншуақ фестивалі бұйыл 10-ші рет өтті. Бұйыл Ақтөбенің намысын қорғауға нөмірі 1-ші балалар музыка мектебінің тәрбиеленушілері барды. Вокал номинациясы бойынша 10 жастағы Мәдина Ғабдуалиева 1-ші орын иегері. Ол Ескендір Хасанғалиевтің Атамекен әнін орындап топ жарды. Осыдан бір жыл бұрын кішкентай Мәдинаны вокал үйірмесіне жетелеп апарған атасы Теңізбай Таушынбаев болатын. Бұл немересінің алғашқы жетістігі. Немерем Мәдина Алматыға барып, өлең айтып, 1-ші орын жеңіп келді. Соның қуанышына бізге келіп, қарсы алып тұрмыз. Ал енді ол жаңыз бір адамнан келмейтін зат, ол мына барған мұғалімі қасындағы, жүгір жүрген өзінің мамасы, бәріне де көп-көп рахмет. Бұл жерлестеріміздің жалғызы жеңіс емес, қалалық нөмірі 1-ші балалар музыка мектебінің шәкірті Жексенбай Отаров 3-ші орынды иеленді. Ол Абай Құнанбаевтың желсіз түнде жарығайын шырқап, жұртшылықтың сүйіспеншілігіне бөленді. Мен жаса Қазақстан сосын желсіз түнде жарық айды апардым. Ол желсіз түнде жарығай осы Абайдың өлеңі өте қиын болған жоқ, мен орташа топта болдым. Көбіне адамдар 200-ге шақты адамдар болды. Дәстүрлі шара маусым айының 4-і мен 8-і аралығында Алматы қаласында өтті. Балалар вокал, академиялық ән айту, домбыра номинациялары бойынша сынға түсті. Бұл додаға Ақтөбеден барған 3 жас өспірімде құралақан қайтқан жоқ. Қоржында жүлделі 1-ші, 3-ші орындармен қатар домбыра тарту шеберлігі бойынша гран-при бар. Жанар Датқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Редакциямызға келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Сау болыңыздар.